Не болса дейсің? Пиво. Пиво ішкім келіп отыр дейсің ба? Ішіп алайын деп отырмын да, соны ішіп алсам. Қап, әттеген ай, пиво емес та, қап. А? Қап деймін да. Оны білгенде алып беретін едім. Ой, сол баласың ба? Оны білгенде қап, ойбай ай. Кеттім, жүгіріп магазинге барып келейін. Қасына не алайын, әже, айт, чечел ма, не балық алайын ба, қасына не алайын? Сухарики, чипсы, любой. Білмеймін, әйтеуір. Әже, 80-ге келіп бізді ұмытып қалсаң да, пивоны ұмытпайсың. Пиво деген заттың бар ғой, өмір дәмі қандай екенін білмеймін. Как раз, әже, қазір соның дәмін татып көр. Арманда қалмасын, әже. Әже, арманыңда қалып қояды деймін, әже. Бұл бір өмір бір рет беріліп, бәрін көру керек, әже. Әжеңнің жасы Сөйтіп азғырып жатсаң да. 70-ке келіп барады міне. 70-ке? 70-ке. 70-ке мә, онда 69-да болып тұрсың ғой қазір да. Бір тұра тұр, қазір міне қара. 42-жыл, есепте 42-жыл. 96-да екенсің, әже. А? 96-да екенсің. 96. Ей, міне ішесің бе, сосын мен сен, әуел сен. Міне 42, 52. Мә, мұздай ма? Күшті. Уах, уах, уах. Көліп отырады да, жазық. Жарықтық, қап. Жарықтықтың дәмін айтшы сен.